Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен Айша тағам арнасы. Бүгін мен сіздерге ең дәмді, әрі оңай, әрі тез дайындалатын тағамның рецептін ұсынатын боламын. Бұл тағам өте пайдалы. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен пиязымызды майдалап турап аламыз. Менде мұздатылған болгар бұрышы мен сәбіз. Сіздерде мұздатылған болмаса, сіздер кәдімгі бір сәбізбен бір болгар бұрышын қолдансаңыздар болады. Чеснокты турап аламыз. Пиязымызды жақсылап қуырамыз, және де фаршымызды қосып тағы да қуырып аламыз. Тұз, қара бұрыш қосып тағы да қуырамыз. Чеснок. Енді бізге керегі баклажан. Кубик қылып турап алып қосамыз. Сөлі шыққанша жақсылап қуырып аламыз. Енді болгар бұрышын қосып араластырып томат пастасы. Қақпағын жауып 5 минут бұқтырамыз. Енді тұз қосамыз. Аздап жылы су қосып 10 минут бұқтыратын боламыз. Енді кеспесін дайындау үшін қайнаған суға кеспемізді саламыз. Кеспемізді салып, шанышқымен араластырып 5 минут пісіреміз. Піскен кеспемізді міндетті түрде салқын суға салып алған дұрыс. Сол кезде бір-бірімен жабыспайтын болады. Кеспеміз дайын. Сол аралықта подливіміз 10 минут бұқтырылған болатын. Көрдіңіздер ғой, өте оңай, әрі тез дайындалды. Сіздерге де дайындауға кеңес беремін. Видеоның соңына дейін қараған болсаңыздар, каналыма тіркеліп, дәмді әрі сәтті рецептерді менің каналымнан күтіңіздер.